Бали. Бұл атауды естігенде көз алдыңызға жасыл желекке оранған арал, жанартаулар, мұхит пен жағажайдағы пальмалар, күріш алқаптары мен көне ғибадатханалар елестейтін болар. Саяхатшылар Балиді жақсы көреді. Жердегі жұмақ санайды. Балидеміз қазір. Я жазира, арманның орындалу. Тосын, кішігірім. Балидеміз, Аллахай. Әне, бірге екеуміз қуанып жатырмыз. Біздің армандар картамызда да осы аралды бір көрсек деген тілек бар еді. Соны орындаудың сәті түсіп, жолға шықтық. Бали бізді жауынмен күтіп алды. Жауынның арты керемет кешке ұласты. Жазираның теңіз жағасында тұрып, Балидегі күн батар шақты тамашаласам дейтін арманы келе салып орындалады деп кім ойлаған? Іздегенге сұраған деген осы болар. Жағаға ұрған толқын, самал жел. Аспан қызыл сары түске боялып, күннің соңғы сәулелері су бетіне алтын жолақтар сызады. Ауа тап-таза, жағажайдағы құм мамықтай жұмсақ. Айналадағы адамдар ғажайып көрініске тамсанып, баяу тербелген пальма жапырақтары кештің тыныштығына үндесіп тұрды. Ал енді Ернардың арман орында оңай болмай шықты. Ол үшін Балидің кептеліске толы тар жолдармен 100 шақырым қашықтағы Туламбен деген жерге баруымызға тура келді. Туламбен деген жерге келдік. Қазір осы жерде киім ауыстырып, суға түсеміз. Негізі біздің қонақ үйге бұл жерге дейін сондай бір қатты алыс емес, егер біз Қазақстанның өлшемімен есептесек. Бірақ бұл жерде машиналар өте баяу жүреді екен. Сондықтан да 4 сағаттай сапарлаттық. Әйтеуір міне мынандай керемет жерге келдік. Туламбен дегеннің табиғаты ерекше әдемі екен. Мына жерде біздің заттарымыз дайындалып жатыр. Оттегі баллоны судың астында маған көмектесетін осы кісі болмақ. Мен суға сүңгуді 2002 жылы бастадым. Содан бері 20 жылдан асты. Осы іспен айналысып келем. Біздің Туламбен ерекше жер. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде жүк тасыған кемелердің бірі осында батқан. Қазір соны зерттейміз. Достар, кез келген саяхат алдында біздің ең көп шығын киім алуға кетеді. Осы жерде үнемдеудің бір жолын айтайық, ол жаңа пост Қытайдан тауар алудың ең оңай жолы. Көрші елдің ірі 4 платформасынан 2-3 есе арзан бағаға тауар алуға болады. Кез келген зат, киім, электроника, саяхатқа қажетті жабдықтар бәрі қол жетімді. Үйден шықпай-ақ тапсырыс бересіз. Қазақстан бойынша 300-ге жуық филиал бар. Үйіңізге ең жақын таңдап, тауарды сол жерден алып кетесіз. Арзан әрі сапалы затқа тапсырыс беріп, ақшамды үнемдеймін десеңіз, жаңа пост сізге көмектеседі. Толық ақпарат сипаттамада. Туламбен Балидің шығысында орналасқан атақты дайвинг орындарының бірі. Бұл жер ақш-тың суға батқан Liberty кемесімен танымал. 1942 жылы Аустралиядан Филиппин аралдарына бара жатқан жолында Жапон сүңгуір қайығының соққысынан іске жарамай кейін осы маңда су астына кеткен кеме бүгінде маржан мен түрлі жәндіктердің мекеніне айналған. Ернар теңіздің тереңіне сүңгіп, су асты әлемін өз көзімен көрсем деп еді. Сол тілегін орындауға бірер сәт қалды. Оған дейін дәріс тыңдау керек. Алдымен су астында бізді не күтіп тұрғанын түсіндірейін. Құрал жабдықты басқаруды сәл кейінірек көрсетем. Біріншіден, біз суға 2 рет түсеміз. Жалпы 40 минут уақытымыз кетеді. Алғашқы 20 минуттан кейін жағаға шығып демаламыз. Төмендеген сайын құлағың бітеледі. Сол кезде мұрныңды жауып, деп үрлеуге тырыссаң құлағың ашылады. Одан кейін маскаңа су кіріп кетуі мүмкін. Айналаңда көрмей қаласың. Осындайда маскаңды сәл көтеріп үрлеу керек. Сондай-ақ су астында ыммен сөйлесу тәсілдері бар. Мынау бәрі дұрыс, мынау бірдеңе дұрыс емес. Жоғары, төмен деген мағынаны білдіреді. Ауа жетпей жатса, маған ауа жоқ деп белгі бересің. Су астында демді асықпай алып, асықпай шығарасың. Жылдам демалуға болмайды.
өзіңді бос ұста, мұрын мен демалма. Сосын аузыңа су кіріп кетпеу үшін мына нәрсені жақсылап тістеп ал. Өзім осыны соншама армандап келдім де, енді әбден тақалған кезде сәл-пәл уайым бар. Қалай болар екен, суға қалай түсем, астында не істеймін? Уайым күшейді. Мәссаған, зілдей ғой мынау деген. Ананы ауыздан шығармайсың ғой. Ешқандай жағдайда. Аяққа кию керек. Суға түскен сәтте өзімді басқа әлемге енгендей сезіндім. Айналаға зер салып қарай бастадым. Бірнеше минуттан соң батып кеткен кеменің қаңқасы көрінді. Ол тым ерекше еді, құдды бір тарихтың үнсіз куәгері секілді. Қаңқаны айналып әрбір бөлшегін зерттеуге тырыстым. Темірге өсіп кеткен коралдар мен жан-жағында еркін жүзіп жүрген түрлі түсті балықтарды көріп, бұл сәттің кереметін түсіндім. Уақыт тоқтап қалғандай әсерде болдым. Бұл күн маған тек арманды орындау ғана емес, қорқынышты жеңіп, жаңа тәжірибе алуға мүмкіндік берді. Сөзбен айтып жеткізе алмаймын енді. Білмеймін, камерада қалай шықты. Бірақ мына жерге келген кезде паника болдым бар ғой, түсетін кезде. Мынау мен демаламаймын. Ауа жетпейді сияқты. Тонысы андай деп демалып кеткен ғой кәдімгідей. Нақсы айтады, асықпай демал. Одан ойландым, қазір батып кетеді шығар. Паника, маған су кіріп кетсе, ауа жетпей қалса, анау шығып кетсе не болады? Мида деген неше түрлі ойлар ғой. Ойлашы. Ойландым қазір, артқа қайтып кетемін деп. Ана жерге барам кезде артқа қайтып кетемін деп болды. Қызын айтты, сәл тыныштал деді да. Сәл тынышталдым да. Деп, қазір мына жерге бүйтіп басы не қыл деді. Бүйтіп суыттым басында. Бір қарасам, уже түбіне кіріп кеттім де. Байқамай қалдым да. Сосын артқа қайтатын жол жоқ. Сонымен қалдым да, арғадай сүңгіп кеттім, енді астында деген көрген нәрселерім. Басында оның қатты қорққанын байқадым. Қайтайық деді. Қайтпаймыз, мен жаныңдамын, қатар жүземіз дедім. Ол өте тез демалды. Сосын маскасына су кіріп кетті. Тәжірибем бар, үйреттім. Сөйтіп, асықпай төмендедік. Бәрі дұрыс. Мен оның су астында өте бақытты екенін байқадым. Мен оңай болады деп ойладым, бірақ ана судың астында бүйтіп ары-бері өзіңді ұстау, жан-жағыңа қарау қиын екен да. Сосын төмен түсейік деп жүреді, төмен түсіп жатырмыз. Ана күш жетпейді. Қалай мен төмен түсем? Тоқтап қалсам жоғары көтеріліп кетеді. Әрдайым бүйтіп жүзіп төмен қарай, аяқпен қимылдау керек. Мен аяғым қимылдамайды, қысқасы қызық болды. Бірақ соған тұрарлық екен. Қазір жаңбыр жауып тұрғандықтан су лай болып ештеңе көрінбейді. Маусым, шілде, тамыз, қыркүйек тұнық болады. Айнала анығырақ көрінеді. Мен өзімді кішкентай бала сияқты сезіндім ғой. Әлемге жаңадан келген дүниеге. Кәдімгідей қолынан жетектеп, дым көрінбейді, дым түсініксіз, астында жолдар бар екен өзінің. Сол жолдарды қалай табады дейсің? Қай жерден кірдік, сол жерден қайтып алып шықты ғой. Риза болдым. Бүгін екеуміз 12 метрге дейін сүңгідік. Өйткені сенің әлі тәжірибең аз. Келесі жолы келгеніңде 18-20 метрге дейін апарам. Туламбеннен қайтар жолда Балидің керемет көріністеріне куә болдық.
Сұлулыққа көзіміз тоймай, әр бұрылысқа тоқтап дрон ұшырдық. Көктен түсірілген кадрлар тіпті әдемі. Ну орман, күріш алқаптары, жол бойына ұзынан ұзақ салынған ауылдар. Бали біреудің қиялынан туған әлем сияқты. Күріш алқаптарына жоғарыдан қарап тұрмыз. Жол бойының бәрі осындай алқаптарға толы екен. Солардың бірінің жанына келіп тоқтадық. Дрон ұшырдық. Енді керемет көрініс, өте әдемі. Бәрі алғаш рет болды ғой, алғаш рет күріш алқабын көріп тұрмыз. Енді қызылордалықтар жазуы мүмкін, біз жаққа келсең дәл осындай көріністі көрер едің ғой деп. Өкінішке қарай әзірге Қызылордаға барып күріш алқабын көру бұйырған жоқ. Дәл қазір біз енді Балидің күріш алқабын жоғарыдан тамашалап тұрмыз. Керемет, ғажап көрініс. Мен бір атақты суретшінің картинасын көріп тұрған сияқтымын. Және ол картинаның ерекшелігі бәрі қимылдайды, адамдар қимылдайды, жел еседі. Және бұл жердегі адамдардың жұмыс істегені тура бір жұмыс емес, бір медитация жасап жатқан сияқты. Ешкім алақ-жұлақ жан-жағына қарамайды, артық қимылы жоқ, әрбір қимылы өлшеулі, есептеулі. Ақырын баппен ғана жұмыс істеп жатыр да. Үлкені де, кішісі де. Енді қарасаң көзің тоймайды. Міне, Бали деген осы мен үшін. Күріш алқаптары. Және байқадыңыздар ма, ағаштардың, шөптердің бояуы сондай қанық. Білмеймін, камера сіздерге жеткізе алды ма, жеткізе алмады ма, сондай қанық жасыл. Қарасаң көзің демалады. Мен кәдімгідей көзім рахаттанып тұр. Нағыз жұмақ жер екен. Және дәл қазір жаңбырдан кейін самал жел есіп тұр. Күшті болып тұр, керемет болып тұр. Бали керемет болып тұр. Ой, ғажап. Анандай бір мынаның бәрін біз үшін жасап қойған бір өтірік көрініс сияқты болады да, бір ойыншық сияқты ма, кішкентай қазір ана жерде жүрген адамдар да бір ойыншық сияқты. Біз төбеден музейге келіп соны тамашалап тұрған сияқтымыз да. Бір өтірік сияқты көрінеді. Иә. Мына ғажаптан кейін бір шынаяқ кофе артық етпес деп жергілікті кофеханаға кірдік. Кевин деген жігіт бізге экскурсия ұйымдастырды. Сондай-ақ әлемдегі ең қымбат кофелердің бірі Копи Лувактың дәмін татып көруді ұсынды. Ал енді сіздерге Лувак кофесін таныстырайын. Бұл әлемдегі ең қымбат кофелердің бірі. Мұна аңды көрдіңіздер ме? Біз мұны Лувак дейміз. Ағылшынша мангус не мусанг болады. Бұл күндіз ұйықтап, түнде белсенді болатын аң. Олар кофенің шие сияқты жемісін жейді. Жемістің дәндері қорытылмайды. Сондықтан нәжіспен бірге бүтін күйінде шығады. Біз сол дәндерді жинап, кофе дайындаймыз. Бұл әлемдегі атақты, қымбат және ең жақсы кофе. Ол сондай әдеттегі манермен жасалды да, мынау не банан ағашы, соның несінде, көлеңкесінде отырып кофе ішесіңдер дегенде, мен аузым ашылып қалды. Біз үшін ол банан өсіп тұр, анан қара. Күшті, Қараңыздар. Үзе берсе болады сияқты мұнан. 8 кофе және мына жақта 7 шай. Осы 15 түрлі сусынды бізге алып келді. Әр қайсының дәмін таталамыз. Мысалы, мынау біріншісі Бали кофесі, екіншісі бізде Бали какаосы. Әрмен қарай 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 деп кете береді. Дәмін көрейікші Бали кофенің. Бәрі ып-ыстық. Ашты, американы, біз ішетін американы ұқсайды екен. Мынау бізде какао. Былай ұстап алайық. Иісі қандай керемет, бұрын жарып тұрады. Күшті екен. Маған какао қатты ұнады. Қазір сізге Лувак кофесін дайындап беремін. Көріп тұрғаныңыздай сүзгіден өткіземіз. Су үстідегі құтыға көтеріледі.
араластырамыз. Кішкене күтейік. Отты алған кезде кофе сүзгіден өтіп, төменге құйылады. Мырза, мынау 100% лувак кофесі. Қант пен сүт қоспай, өзі күйінде ішесіз. Ал көріңіз. Бұл деген өнері ғой, өнер. Мынаның дәмі деген. Не болды? Ойбай. Мақтап бердім ғой саған. Ойбай. О, құдай, мынау ашылмады ғой. Ой, мына бір ашылмаған ба? Жарайды. Мынау не деді бізде? Лувак деді ма? Иә. Ендәммен. Қысқасы Мангустың Асқазаннан шыққан кофе. Иісі кәдімгі кофенің иісі. Ал, бісміллә. Көрдім, жарайды. Рахмет кофелеріңе, осымен тәмам. Бір, екі, үш. Осымен біздің Балиге жасаған сапарымыз аяқталды. Бұл расында қайта оралуға тұрарлық арал екен. Бұйырса, араға бірнеше жыл салып, Балиге оралып, ауқымды влог түсіреміз деген ниеттеміз. Осы жол біз баламен келдік, күн қатты ыстық болды. Енді қолымыздан келгенше влог түсірдік. Сау болыңыздар, армандарыңыз орындалсын. Көріскенше лайк басыңыздар, тараттыңыздар, баршаңызға саяхаттайын бұйырсын.